Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте дәмді болып шығатын ноқат қосылған шашпа палаудың рецептісін ұсынатын боламын. Бұл палауды маған жасау жолын анам үйреткен, сіздерге де палау жасаудың қыр-сырларын үйрететін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, менің арнама тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Мен палауымызға ноқат қосып жасамақшымын. Сіздер бұны қоспай жасасаңыздар да болады. Ең алдымен осылайша ноқатымызды банкіге салып, үстінен ыстық қайнаған су құйып, бетін жауып, бір күнге қалдырып қоямыз. Енді палауымызға керек заттардың бәрін дайындап аламыз. Мен осындай сары сәбіз бен қызыл сәбіз пайдаландым. Сіздер тек қызыл сәбізді пайдалана берсеңіздер болады. Және де етті, сиыр еті менде осындай қатты үлкен, қатты кішкентай емес қылып турап алдым. Әркім әртүрлі қылып қосады. Біреулер етті майда етіп турайды, біреулер үлкен етіп қосып жібереді. Және де пиязымызды көбірек етіп турап аламыз. 2-3 пияз қостым мен. Және кешегі суға салып қойған ноқатымызды мен барлығын пайдаланбаймын. Осылай көп болып кетсе, жартысын салафанға салып, морозилкке салып қойсаңыздар, еш нәрсе етпейді, тұра беретін болады. Қазанымызға майымызды құйып аламыз. Мен бір кесе күрішке 1,5 ожау май құятын боламын. Және оның үстіне пиязымызды салып, мен бірінші пиязды қуырып аламын. Жақсылап, өлгенше кішкене қызарғанша қуырып аламыз. Осылай кішкене қызара берген кезде үстінен етімізді және де мен кішкене қазы қосып жібердім. Сіздер қоспасаңыздар да болады. Жақсылап етті қуырып алатын боламыз. Сиыр етін ұзағырақ қуырсаңыздар өте әдемі болып шығады. Етімізді қызарып әдемі бола берген кезде мен сәбізімізді салып, мен сәбізді көп қуырмаймын. Дәл осылай 1-2 рет қана араластырып жіберіп, үстінен суды құямыз. Суды мен осылай етті кішкене батып тұрғанша құятын боламын. Және де бетіне өздеріңізге ұнаған дәмдеуіштерді қоссаңыздар болады. Мен тұз, бұрыш, зира және де куркума, паприканы қостым. Сіздер немесе приправа для плова дегенді қоссаңыздар да болады. Кішкене араластырып жіберіп, бетін жауып, бір қатты қайнағаннан кейін барып, бетін ашып, үстіне ноқатты салып, қайтадан баяу отта бетін жабулы түрінде 40 минуттай қайнататын боламыз. 40-50 минутта қайнап болғаннан кейін күрішімізді жақсылап жуып тазалап, мен лазер деп аталатын күрішті палауға жиі қолданамын. Бір кесе күріш салдым мен қазір дәл осы жерде, себебі менде отбасымызда 2 адам, жолдасым екеуміз ғана болғандықтан аз етіп жасап жатырмын. Күрішімізді салып, осылай кішкене жаямыз да, газдың астын қатты шығарып, бетін жауып, күрішіміз осылай судың барлығын өзіне сіңіріп алған жақ, қатты отта қайнататын боламыз. Осылай шет-шетінің барлығын жинап аламыз жақсылап. Біреулер дәл осы демдеп болғаннан кейін арасын кесіп, кішкене су құйып жібереді. Мен басында кішкене көбірек су қосамын. Осындай кезде қоспас үшін әркім әртүрлі жасайды. Сондықтан дәл бұлай жасау міндетті емес. Және де бетіне пергамент қағазын жауып, бетіне қазанды жауып, баяу отта ровно 30-35 минутта пісіріп аламыз. Міне біздің күрішіміз осылай шашпа болып, ешқалай жабыспай, шәуле болмай, майы да суы да көп болмастан өте әдемі болып піседі. Міндетті түрде дәл осылай жасап көріңіздер. Сіздерге видео ұнаған болса, лайк басып, комментария жазып, өздеріңіздің достарыңызбен интернет, инстаграм, ватсап желілерінде бөлісіп кетіңіздер. Сіздермен болған арайлым!